Мен 32 жастағы 3 баланың анасы, өмірдің ашы тұщысын татқан әйелмін. Кезінде Ақтауда тұрдым. Қала өмірі, жарық шамдары, ыңғайлы тұрмыс, бәрі де мен үшін бір кезде арман еді. Күйеуіммен алғаш бас қосқанда мен оны өзгелерден ерекше санадым. Әзілқой, денесі спортты, ақ жарқын, ақылды, оқыған жігіт көрінді. Бірақ уақыт өте келе оның шын бейнесі ашылды. Басында бәрі жақсы еді. Біртіндеп күйеуімнің мінезі өзгеріп, ұсақ түйекке ашуланып, үйге көңіл бөлмейтін болды. Кейін ойын құмарлыққа салынып кетті. Алдымен телефоннан кішігірім ставкалар, сосын карта, букмекерлік кеңселер. Қарыз көбейді, ұят болмасы үшін алтындарымды сатып, техникадан да айырылдық. Басында үміттеніп қойды ғой, түзеледі ғой деп сендім. Бірақ ол тек үміт болып қалды. Кейін үйдегіні ұрлап сатты. Бір күні түннің ортасында үйге мас күйінде келіп, мені тағы да кінәлай бастады. Сол сәтте менің жүрегім бір жола суыды. 3 баламды құшақтап көзіме жас алып, туған үйге, ауылға қайтып кеттім. Ауылдың ауасы бөлек, таза, тыныш. Бірақ адамдардың сөзі қаладағы шудан да ауыр екенін кейін түсіндім. Күйеуінен безіп келіпті, шыдамай тастап кетіпті деген сыбырлар күн сайын құлағыма жететін болды. Ал ең қиыны өз әке-шешемнің түрпектеуі. Ел не дейді, қызым? Дейді шешем күрсініп. 3 балаңмен енді не істемексің? Дейді әкем қабағын түйіп. Олардың уайымында түсінем, бірақ кейде жанымның тыныштығын сақтап қалу үшін бәрінен безу керек екен. Қазір мен қайтадан өзімді іздеп жүрмін. Таңертең балаларымды мектепке шығарып салып, малдың жем-шөбін беріп, өзіме де жаңа өмірдің дәмін татуға тырысам. Бір күні түскі шай ішіп отырғанбыз. Анам дастархан басына жаңа піскен нан мен қаймақ қойып, шай құйып беріп жатқан. Балалар сыртта асыр салып ойнап жүр. Күн шуақты, көңіл тыныш еді. Сол сәтте есік алдына көлік тоқтады. Терезеден қарасам, көрші ауылдағы туысқандарымыз екен. Әкем қуанып қарсы алды. Әй, келіп қалдыңдар ма, төрге шығыңдар, деп дастархан жайылды. Әңгіме басында амандық сұрасып, ауыл жаңалықтарын айтып отырды. Бірақ жүздеріне бір түрлі қымсынған, бір сөзді қалай бастарын білмей отырғандай сыңай байқалды. Біраздан соң үлкен апамыз маған қарап, сәл жымиып сөз бастады. Қызым, ренжіме, енді біз бір хабар алып келіп отырмыз, деді ол асықпай. Қандай хабар? Дедім таңданып. Енді ол жақтағы қайырлы құда бар ғой, білесің ғой, марқұм құдағи ерте кеткен. Сол кісі саған көңілі ауып жүр дейді. Жалғызды құдайға ғана жарасқан деп үлкен кісілерді жұмсап ниет білдіріпті. Тіпті қолың бос болса, мен соған үйленсем деп сый-сияпат жіберіпті. Осыны естігенде шай ішіп отырған қолым дір ете қалды. Әкем үнсіз қалды, шешем болса ыңғайсызданып, заман-ай деп күрсінді. Ал менің ішімде бір түрлі күй арпалысып кетті. Күлерімді, жыларымды білмедім. Апа, ол кісі менің әкемнің құрдасы ғой, дедім сәл кідіріп. Рас қой, бірақ жақсы әйел жасына қарамайды дейді ғой, деді апам жаймен. Қайырлы кісі, дәулетті, балалары бөлек тұрады. Балаларыма ана, өзіме серік болар еді дейді екен. Мен орнымнан тұрып кетіп қалдым. Сол кеткеннен бір жұма уақыт өтті. Ата-анам менен құтыла алмағандай күнде айтып бастады. Дәулетті, үйде тек екеуің тұрасыңдар. Машинасы, малдары көп. Өзі де жиіркенішті емес, күтінген қарт. Отыра бересің бе? Балдарың өсіп келатыр, оларды оқыту керек деп ызыңдай берді. Мен әбден миым ашып келісімімді бердім. Туыстарым дайындық үстінде. Жай ғана қосыла салмадық, олар мені шағын той жасап керемет етіп алып кетті. Құдам үйіне әкелді. Расымен өте күйлі тұрады екен. Үйде көмекші әйел отбасымен тұрып қызмет етеді екен. Үй тап-таза, жалтырап тұр. Түнде бөлмеге келіп отырдық. Құдам маған жай дауыспен сөйлеп қояды. Алтыным, еркем. Жайғас, қысылма, барлығы енді сенің құзырыңда, тек маған жылу сыйласам болды деп ойнап қояды. Мен енді осы үйге толықтай үйреніп, өз орнымды білуім үшін, әйел болу үшін бойымды бос ұстап, еркіндікке бой ұсынуымды түсіндім. Құдам екеуміз сол түні ерлі зайыпты болып бір-бірімізді таныдық. Арамыздағы шекараны жойып, еркіндікке жол бердік. Ол 60-тан асқан азамат болса да қуаты кетпеген екен. Еш дөрекіліксіз, байыппен тізгінді қолға алып бәйгеге шапты. Мен балалардың болашағы үшін, алдымызда күтіп тұрған жарқын отбасылық өмір үшін өзімді еркін ұстап толықтай бойұсындым. Бұл шекараны бұзғаннан кейін құдаға жаймен үйрене бастадым. Ол да қалжыңдап көңілі көтеріңкі жүретін болды. Жолдасым үйде ештеме істетпей еркелетіп қалаған затымды әперіп, не киім, не ішемін дегенді ұмыттырып, барлық көрген қиындығымды ұмыттырып жіберді.
Қолы ашық жомарт азамат екен. Бірақ қызғаншақтығы үшін отау құрмай жатып ренжісіп те үлгердік. Жұмысқа шығуға рұқсат бере алмаймын, сен жасың, көріктісің, саған көз салатындар болады. Менің жүрегім шыдамайды деп мені жеуге қалады. Күйеуіңнің жасы үлкен болған әлдеқайда жақсы екеніне көзім жетті. Мен тұрмыс құрғаныма, жас айырмашылығына мүлдем өкінбедім. Осылай таңдау жасағаныма қуанамын. Ең бастысы әйелді жақсы көрсе, барлығы дұрыс болады екен. Екеуміздің екі ортақ балдарымыз бар. Астанадан, Алматыдан үй алдық. Менің балдарымды өз баласынан кем көрмейді. Өзімді бақытты сезінемін.